Алакан зери Курам Салының 180 Иман Жүсіп Кутпанұлының 160 жылдығына орай Көкшетауда Арқаның ән дариясы республикалық дәстүрлі әншілер байқауы өтті. Ән додасына еліміздің әр түкпірінен жиналған өнерпаздар киелі Көкше жерін әсем әнге бөледі. Ақан сері Қорам Саулы мен Иман Жүсіп Құтпанұлының шығармашылығын халыққа кеңінен насихаттау мақсатында өткен республикалық байқауға 25 пен 45 жас аралығындағы дәстүрлі әншілер қатысты. Өнерпаздар Ақан сері Балуан Шолақ, Иман Жүсіп, Біржан Сал, Үкілі Ыбырайдың әндерін орындады. Үлкен бір қуаныш, жалпы арқаның астында деген бір тамаша үлкен керемет байқау болды. Жаңа түске дейін сараптамып соларды ішіндегі маңғы жақсы әнші, жақсы дәстүрлі ән айтатын, арқаның әндерін айтатын жақсы азаматтарымызды бүгінгі үлкен гала концертке шығарамыз. Әншілері жан жақтан жиналған, жалпы республикалық Қызылордадан, Жамбылдан, Тараздан мысалы көп жерден, Қосшыдан, Астанадан келгендер әншілеріміз бар. Әр біреуінің өзінің бір жақсы дәстүрлі әндері, мақамдары бар. Кең ауқымда ұйымдастырылған екен, өте жақсы өтті. Сондай балалар да қатысушылар жақсы дайындалып келген, өте жақсы көңіл күйдеміз. Әйіне кейін кезде біздің жастарымыз осындай дәстүрлі әндерге көңіл бөліп, үлкен ізденіс үстінде екендіктерін көрсетті. Соған қуаныштымыз. Іріктеліп, үздіктеп танылған дәстүрлі әншілер қорытынды гала-концертте өздерінің орындаушылық шеберліктері мен таланттарын көрсетті. Баршасына сәттілік тілеймін. Осы бүгінгі қуанышқа арнайы өзімнің қоржынымнан Үкілі Ыбырай бабамыздың гәккөнің үшінші түрін алып келдім. Той құтты болсын, қуаныш құтты болсын. Барлық қазақ, осы нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді. Сондықтан қазағымыздың домбырасы дәстүрі жалғаса берсін. Арқаның ән дариясы республикалық дәстүрлі әншілер байқауының үшінші орын иегерлері Ақмола облысы Селеноград ауданынан келген Диана Алтайқызы мен қызылордалық Нұртілек Ақтаев әрқайсысы 300 мың теңгеден ақшалай сертификатқа ие болды. Екінші орынды көкшетаулық Төлеген Аманов жеңіп алып, оған 500 мың теңгенің сертификаты табысталды. Бірінші орынды Алматы облысынан келген Әдірбай Байбақты алып, оған 800 мың теңге табысталса, бас жүлдені Абай облысынан келген әнші Таңат Мұқашев жеңіп алып, 1 миллион теңгені иеленді. Мақпалай Бабина, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.